Assalamu alaikum ardaqta ağayın. Kişe 6-шы сүлде күні Назарбаевтың туған күнін шырқын бұзып, Демократиялық партия митинг өткіздік. Назарбаевтың ешқандай еңбегінің сіңбегенін айттық. Осыған байланысты Назарбаев билігі бізге қатты ашуланып, біздің белсенділерімізді ұрып соғып, аға апаларымызды, қыздарымызға аяқ көтеріп, оңбағандық танытты, зұлымдық танытты. Залым Назарбаевтың полициялары. Соған байланысты біз енді бізді кешке дейін айтқан жоқ қайда екен. Біресе Қарасайда деді, біресе осы Бостандықта деді. Одан кейін кеше біз ДВД-ға барған кезде, яғни Алматы қалалық ішкі істер басқармасына барғаннан кейін ғана олар айтуға мәжбүр болды. Респект тоқтасынды, еңбекші қазаққа қамадық деді. Одан кейін Дәуренді Қарасайға қамады деді. Енді қазір сұраймыз. Біз қазір сұрадыңыз. Негізі оны еңбекші қазақ ауданында қамап отырмыз деген ол Есік қаласы. Бірақ біз жаңа Есік қаласына жеткен кезде, Есік қаласына кірген кезде бізге хабарласты Респект тоқтасының әкесі. Полиция қызметкерлері Рысбек Тоқтасының досы Лобачевский оңға алып келген осы жерге. Сөйтіп телефонмен әкесімен сөйлестірген. Біз анау Есік қаласына барып су атпасын деп. Бұның біз бір себебін білеміз. Есік қаласы ояу қала. Басқа сияқты емес, басқа аудандар сияқты емес. Еңбекші қазақ ауданында мықты-мықты қазақтың жігіттері бар. Кәдімгідей үнемі митингке шығып тұратын, қалаға митингке келетін. Сол себепті халық көтеріліп кетті деген қорқынышпен, сондай қорыққан Назарбаев билігі әдейі бізді Есік қаласына жеткізбей, Рысбек Тоқтасынды алып шығып, осы Алматы қаласына қайта келіп қамап отыр. Бұл нағыз оңбағандық. Оны кеше кешке дейін бізге айтқан жоқ оны. Так, мына жерде қазір. Так, өзің айтып жүресің бе? Иә, енді біз қазір осы Алматы қаласына ауыстырды дегеннен кейін жаңа Есікке жақындап қалғанбыз негізі. Есікке жақындап қалып, сосын осында Алматыға ауыстырды деп әкесі хабарлады Рысбек Тоқтасынның. Содан кейін бірден кері айналып осы жерге қазір келіп отырмыз. Жаңа келген бетіміз. Сол Рысбек Тоқтасынды көрсетуді біз талап етеміз. Көруіміз керек. Жағдайы қалай екен? Аман ба, тірі ма? Соққыға жығылды ма? Қалай болды деген сияқты. Кеше біз Дәурен Достияровты көрдік Қаскелең қаласында. Ол видео байланыс арқылы бізді сөйлестірді, ағасын сөйлестірді, абзалды. Ол енді соққыға жығылған айтып отыр. Денесінде әртүрлі жарақаттар бар екенін айтып отыр. Көгеріп кеткен, ісіп кеткен деген сияқты. Сондықтан оның қазір заңгерлері бар. Қазір оған апелляциялық шағым жазап, одан кейін мына ұрып соққан полиция қызметкерлері, ол арнайы жасақтың өкілдері, сол арнайы жасақтың өкілдеріне қарсы қылмыстық іс қозғалуы тиіс, олар жауапкершілікке тартылуы керек, өйткені ешқандай қару жарағы жоқ оның қолында, бейбіт түрде жүрген адамды. Соны кім, бастықтарың бар ма, шықпай ма? Шақыр бастықта. Біз көрейік, Рысбек. Рысбек те жоқтасында біз көруіміз керек, денсаулығын. Тоқта, біз ондай әңгіме жүрмейді бізге. Біреулеріңіз ғана сөйлеңіздерші. Сіз бізге айтпаңыз, кім сөйлейді, кім сөйлемейді. А, бастықтарың шықсын мында. Бастықтарың шақыр. Біз оны Рысбек Тоқтасынды көрмей кетпейміз, өйткені ол... Тоқта, сен шешпейсің, сен шешпейсің. Сен шешпейсің. Тоқта, тұрыңыз. Сен шешпейсің. Оған соққы жасалған, бізге, мен сен деп сөйлеймін. Сен сіз деп сөйлейсің. Сен сіз деп сөйлейсің. Аштина. Ашет! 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 Бостандық! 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 Біз мына жерден кетпейміз. Рысбек Тоқтасынның түрін, оның денсаулығын қандай жағдайда екенін көрмей, мына жерде кетпейміз. Қазір мына белсенділер, әлі жолда кетіп жатқан адамдар бар. Біздің Рысбек Тоқтасынды талап еткеніміз көруін, өйткені оны Дәурен Достияровпен бірге ұрып соғып алып кеткен. Кеше Қарасай ауданына барып біз шулатып, оны қолымыз жетті, көріп жаңағы оның өзінде тек қана видеомен сөйлестірді. Енді бүгін біз Рысбек Тоқтасынның түрін көрмей, мына жерде қазір әкесі келеді, ұлы келеді, олардың ет жақындары, оны көруге толық құқығы бар. Өйткені Рысбек Тоқтасын ешқандай қылмыскер емес. Митингтен өздері Назарбаевтың полициясы алып кеткен міне. Әрине, бұл әттей көрсетпейміз деп отыр. Демек, бұны жарақаттаған болуы мүмкін. Әттен жарақаттап тастаған болмаса. Рысбек Тоқтасынға бостандық! Рысбек Тоқтасынға бостандық! Рысбек Тоқтасынға бостандық! Рысбек Тоқтасынға бостандық! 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 Міне ардақты ағайын,
Назарбаев полициясының міне оңбағандығы, Назарбаев билігінің зұлымдығы бізге Дәурен Досаев пен Нұрсбек Тоқтасынның қайда екенін айтпады. Әбден жүгіртті. Бостандық ауданына бардық, Алматы қаласы ішкі істер басқармасына бардық, Қарасай ауданына екі рет бардық. Кеше кешке ғана айтты. Екеу екі жерде деп. Иә. Мүмкін бұны өтірік бастаған шығар әте. Соның үшін анда мында деп өтірік алдап тұтты. Бұлардың қолынан түрлі жамандық осылардың қолынан келеді. Өтірік бастаған шығар. Ал өлмеген болса, тірі болса біз көруіміз керек, көрмей кетпейміз. Көзімізді тірілігіне, көзімізді жеткеруіміз керек. Халықпенен нақты сөйлесіп тұрғанда оның мені қой. Ардақ тағайын, 6 шілде күні анау саяси мүгедек Қасым Жомарт Тоқаев деген президент сымақ бар ақордада отырған. Жепске келген серкілдеген шал ол да. Сол Назарбаевтың барып ескерткішін ашып масқара ойнатқан кезде біз Назарбаевтың туған күнінің шырқын бұздық. Назарбаевтың жемқор екенін айттық. Назарбаев билігінің осы Қазақстан халқының кедейленуіне, қайшылыққа жетуіне тікелей соның себепкері болғанын айттық, кінәлі екенін айттық. Былай айтқан кезде Назарбаевтың тойының, мерейтойының бытшысын шығарды деп айтуға болады. Соған ашуланған Назарбаевтың билігі, жемқор билігі осылайша Демократиялық партия белсенділерін біреуін қаскелеңге, біреуін есікке қамап, енді бүгін есікті барып шот айнатқан кезде қайтып Алматы қалалық ішкі істер басқарма анау Лобачевский оң қалып келіп, әдейі бүкіл оңбағандық жасап жатыр. Енді бұл сұрқия билік, залым билік, иә, залым басшы отыр. Жаңағы соның басқарған билігі де сондай залымдықпен, зұлымдықпен қызмет атқарып жатыр. Бірақ біз оған ешқандай мойымаймыз. Біз өз жақтастарымызды, Демократиялық партияның белсенділерін, жалпы алаңға шыққан әрбір адамды, митингке келген ел үшін күрес жүрген азаматтардың біз соңына дейін қорғаймыз. Қазір азық түлігін осы жерден береміз. Әке шешесі келеді, ұлы келеді, олар Ырысбек Тоқтасынның түрін көру керек. Біз осыған қол жеткіземіз бәрібір. Олар оны көрсетпей отыр, оның ұрған болуы мүмкін. Оның денсаулығы дұрыс болса, бұлар көрсеткен болар еді. Сондықтан біз осы жерде соңына дейін боламыз. Қазір Ырысбек ағасының әкесі мүмкін. Таппай жүр ғой деймін. Әкесі бала шағасы келу керек. Айтшы. Кешеден бері жағдайлардан алып. Қарасайдағын бәрін. Иә, енді кешеден бері көріп жатсыздар, не болып жатқанын. Қайда саға? Бізге кеше департаментте бізге айтқан Ырысбек Тоқтасынды Есік қаласына жібердік, Есік қаласының жаңағы несінде болады деп. Соған қарағанда ол шіріген жүйе халықтың сол жақта жиналатынын біліп, Есік қаласының белсенді екенін біле тұра бұлар халықтан қорқады. Қорыққанның кесірінен бұл кісіні ешкімге айтпай, туысын айтпай, әке шешелеріне айтпай осында бүгін таңертең жіберіпті Лобачевский 10 деген жерге. Біз енді осында келіп тұрмыз қазір, бізге көрсетуден бас тартып отыр. Білмеймін, себебі бұлар ұрып соғуы мүмкін, ол кісіні әбден мүмкін. Бұлар алаңнан ұрып соғып алып кеткен адамдар ешкімге көрсетпей тағы да ұруы мүмкін. Сондықтан біз талап етеміз ол кісіні көзімізбен көруге. Қазір әке шешесі келе жатыр, әкесі көру керек өз көзімен. Бұлар тығып отыр бізден халықтан. Не себептен тығып отыр? Сондықтан біз өзіміздің талабымызды соңына дейін қоямыз. Біз бұл жерден кетпейміз ешқайда. Ырысбек Тоқтасынға бостанды. Бостандық. Бостандық. Міне көрдіңіздер, ешкім бірде бір адам қада баспайды, ашпайды. Бұлардың халық деген шаруасы жоқ. Ешкілерді ұрып жатыр ма, соғып жатыр ма, өлтіріп қойды ма, оны біреу айтпайды. Назарбаевтың мәңгүрттері мына іште отырған. Біреу бір шығып тілдесуге жарамай отыр. Енді айтайын ба? 6 шілде күні митингіге шыққанда көз алдымызда жәбірлеп полицейлер
bizim iki belsendini urup soktu köz aldımızda. Biz kue, kalay urgandarın. Solarda urup soğup üşü alıp ketti. Kayak alıp ketkenin bilmey, mine iki gün sandalıp jürmiz. Ol iki belsendimizin atı Dәурен. Достияров, екіншісі Рысбек Тоқтасын. Екеуін алып кетті. Мінекей, қазір енді Лобачевский деп ең соңғы хабарлама бойынша келіп тұрмыз осы жерде деп. Бұл жерде ешбір адам бізге жауап бермейді. Мүмкін оны өлтіріп тастаған шығар. Біз білмейміз. Бұл деген сұмдық. Назарбаевтың жүйесіндегі бұл ең сорақылық, айуандық, хайуандық ұжа адам. Ең соңында хайуандыққа бара жатқан кезі уже адамдардың біткен кезі деген деп айтар едім мен. Мінекі бір адам жауап бермейді. Дұрыс, дұрыс. Көзбен көрдіңдер ғой бәрін көр. Айтыңдар. Қалай үлді қалай кетті? Қазан кесі келеді ғой, е? Қазан кесі келеді. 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 Солай ардақты ағайын, кешеден бері кім хабарда осы біздің Фейсбуктағы парақшамызды, Ютубтағы каналымызды Демократия Қазақстан көріп отырған ағайындар. Біз толық айтуға болады. Демократиялық партия 6 шілде күні Назарбаевтың абыройын айрында төкті деп айтуға болады. Назарбаевтың тойы әдірем қалды деп айтуға болады. Оның анау ескерткішке ашып атқаны, Оливер Стоунға сұхбат бергені, оның барлық далада қалды деп айтуға болады. Масқара болды Назарбаев. Өйткені ол масқараға лайық адам. Соған ашуланған Назарбаев билігі әдейі біздің қыз ба, олма үлкен кісіме қарамай барлықтарын теуіп, киімдерін жыртып білген істеді. Және біздің Рысбек Тоқтасынды және Дәурен Достиярды алып кетті. Уәлихан деген жігітті алып кетті. Енді оның барлықтары жалпы біздің белсенділердің рухын сындыру үшін, өздерінің қолында күш бар екенін көрсету үшін жасалған әрекеттер. Бірақ ол әрекеттердің барлықтары ешқандай нәтиже бермейді. Өйткені біз осы жолға түскен кезде саналы түрде түстік. Кез келген құқайға біз төтеп береміз. Кез келген қысымға біз төтеп береміз. Егер біз нәшер болатын болсақ, егер біз ақсаусақ, ілмейіп қалған біреулер болатын болсақ, төбелестен қорқатын, таяқтан. Онда біздің рухымыз нәшер болатын болса, біз осы жолға түспейтін едік. Сондықтан біз таяққа да, ұрылып соғылуға да, небір піш-піш әңгімеге де, өсекке де төтеп бере аламыз. Сол себепті біздің рухымыз бекем, пейіліміз, ниетіміз түзу. Сол себепті біз соңына дейін күресеміз. Назарбаевтың жемқор жүйесін бәрібір жегенбіз. Үйде отырып алып айтатын адамдар айта берсін. Анау былай, мынау былай деп өздері көшеге шыға алмайтын, өздері үнде алмайтын, өздері алаңға шығуға батыл жарар жетпейтін өсекшілдер айтатын айта берсін. Біз оған мойымаймыз. Біздің ісіміздің бағасын келер ұрпақ береді, қазіргі көзі ашық, көкірегі ояу халық береді. Сол себептен де біз тыныштық бермейміз. Біз тек қана бұл ЕВС-ке ғана тыныштық бермейміз, біз Назарбаевтың билігіне тыныштық бермейміз. Біз Ақордаға тыныштық бермейміз. Біз ана парламенттің ғимараттарына, үкімет үйлеріне ешқайсысына тыныштық бермейміз. Олардың барлықтары қылмыскерлер, жағымпаздар. Сол себепті күрес жалғаса береді. Егер осындай ұрып соққаннан кейін біз митингке шықпай қалады десе, митингті сиретіп, өте сирек шығады дейтін болса, ол қателеседі. Біз енді митингті одан да жиілетеміз. Назарбаев билігінің шырқын бұзамыз, берекесін аламыз. Демократия партияның ұстанымы Назарбаев билігін толық сүйреп алып, күресінге қоқысқа тастау. Басқа жол жоқ. Ешқандай еріктеуге келмейді. Оңдауға, жөндеуге келмейтін билік бұл. Шырып кеткен билік. Сол себепті біз мына жерден кетпейміз бүгін. Қашан Рысбек Тоқтасынның жағдайын дұрыс екеніне көз жеткізбесек, осы жерден кетпейміз. Біз үнемі өзіміз алған бетімізден қайтқан емеспіз. Талабымызды орнатамыз. Қазір әкесі келеді. Иә, адасы жүр, осы маңайда жүр әкесі. Картасын жіберген. Бұл кісілер адасып жүр. Біраз адамдар келу керек қазір тағы да.
Ha, tamaktar mı? Ne dedi? Ya sonra ne duramız? Сол енді біз әркез айтамыз ғой. Демократиялық партияның әдейі кешегі чектенген ғой билік, ашуланған Назарбаевтың тойын сырқызылғасын. Сол себепті әбден әрбер жүргіртіп отырды. Қаскелеңге апарып тастады бір белсенді, Ескі қаласына апарып тастады. Әдейі анау күнде табаққа апара алмасын. Яғни тіпті оларға қолдаушылар көп бара алмасын. Яғни қағала ғой қанша дегенмен. Елде жұмыс бар. Алматы қаласының ішінде болса адамдар көп деп келеді. Тамақ алып келетін адамдар да көп келеді, қолдаушылар да көп келеді. Ал енді Есік қаласы деген ол ұзақ жер. Қаскелең де оңай жер емес. Кез келген адам барып келе беретін жер емес тез-тез. Сол себепті әдейі істеп отыр бұлар, өйткені екі адамда белсенділері қолдаймыз, күнде барамыз деп отыр. Иә, енді Есік қаласы көбейіп келетін себепті Есік қаласында біз жақтастарымыз өте көп. Сол себепті Есік қаласынан бүгін арнайы алып келіп, негізі Есік қаласына кеше барып қамаған, бүгін осы Алматының ішінде Лобачевский алып қайтып әкеп қамап тұр. Бізді Есік қаласын сулатпасын деп. Өйткені еңбекші қазақ ауданы өте тірі аудан. Сондай бір көңіл күйі, сондай Назарбаев билігіне қарсы үнемі митингке шығатын аудан. Содан қорыққан билік әдейі алып келіп отыр, енді бізге бірақ көрсетпей отыр. Біз бәрібір көреміз, азық түлікті береміз, содан кейін ғана тараймыз. Әйтпесе мына билікке біз тыныштық бермейміз. Біз талаптарымызды айтамыз. Бостандық! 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 Оңбаған ғой Назарбаевтың полициясы бұл. Қорқау полиция. Ағалар, атын жібердім мен. Қалай болмасын біз кетпейміз, Рысбек Тоқтасынды көрмей. Ел үшін, жер үшін күресіп жүрген әрбір азаматты біз соңына дейін қорғаймыз. Біз Есік қаласына бардық, апай, Есік қаласына барып. Есік қаласына барған кезде хабар түсті. Лобачевский алып кетті деген. Содан біз қайтып келдік. Бірақ қазір көрсетпей отыр, көрсеткеннен кейін біз көрсетуін талап етеміз. Өйткені бұлар көрсететін ойы жоқ, оның денсаулығының бәрін дұрыс екенін деп көрсетпейді, біз бізді тарамаймыз. Қазір біз сол ағаның әкесін көрдіміз. Түбегейлі жауап тастаған, ашпайды. Мына жерге халық келіп тұр ғой деген бұлардың ойларына да кіріп шықпайды. Өздерінің жеке үйлері сияқты жауып алған. Мына жерде бізден де бөлек міне басқа да азаматтар тұр, тамақ алып келіп тұрған. Оларға да мән бермейді. Бұлар түбегейлі қорқақ, мына жерге міне тамақ әкеліп тұр. Бұны да кіргізбейді, бізбен бірге тұрған жарты сағат болды. Аш қалатын ба олар? Қаншама адамдар ішінде аш қалады, оларға бәрібір ғой. Олар халықты ойламайды. Кеше біз анау қаскелеңдегі РОВД-да болған уақытта, қаскелеңдегі жаңағы ИВС-тің бастығы айтады, маған 2 жыл қалды. Неме дейді, пенсияма дейді. Пенсиям біткеннен кейін мен бұл Қазақстанда тұрмаймын, болашағы жоқ дейді. Данияр Ахаев деген қызметкер, мемлекеттік қызметкердегі, қазіргі бүгінгі таңда форма киіп, погон киіп жүрген азаматтың өзі дәл солай айтып отыр. Бұл елдің ешқандай болашағы жоқ, біз бұл елден кетеміз деп. Сондай сөзді айтып отқан мемлекеттік қызметкерлерден ешқандай үміт те не қайыр да жоқ. Міне біздің келгенімізге бір сағат болды, есікті ашпайды, ешкімді кіргізбейді, біреу хабарласпайды, сұрамайды, міне жауап бермейді. Әкесі келді, әкесі келді, баласы келді. Сен немесен, сен жауап берейік, саған айғайлап айғайлаймыз, айғайлағымыз келді, айғайлаймыз.
Э, қой, тастап сөйлесе. Тостап сөйле. Э, мен сізді сөйлесем. Э. Мен сізді сөйлесем. Мен сізді сөйлесем. Мен меңіреу. Не, давайте вы уберите. Қазақ. Э, ал тастамай, қасайым саған. Я начальник данного учреждения. Йоқ, қапсын. Қасайте. Қасай сөйле. Э, вы будете со мной разговаривать? Э, мен сізді сөйлесем саған. Мен сізді сөйлесем. Мемлекет сізді сөйлесем. Я не буду с вами разговаривать. Э, мен сізді сөйлесем, оңбаған. Мемлекет сізді сөйлесем. Мен сөйлемейсің. Сөйле енді. Э, тұр, осы тұр. Осы тұр сөйле. Мемлекет. Я сөйлесем. Мемлекет сізді сөйлесем. Я сөйлесем. Айтыңыз. Сөйле енді. Мен не вопросы задаю. Сіз мемлекеттік тілде сөйлеңізші маған. Вы мне вопросы задаете. Э, неге орысша сөйлейсіз? Мен түсінбеймін орысша. Мемлекеттік тілде сөйлеңіз маған. Я сөйлесем мен. Ай сөйлеңіз енді. Сен. Айта берем. Сөйлеңіз. Бірінші таныстырыңыз кім сіз? Атыңыз кім? Абилмашинов Мұрат. Иә, кім сіз? Мұрат. Мен начальник. Не, мен ненің начальнигі? Нам учреждение. Қай учреждение? Нам. Просто айтса я қазақша. Только. Содан. Арғарай айтыңыз енді қазақша. Сөйлесей. У вас же вопросы есть. Вы говорите. Мен түсінбеймін, сіз неге мен қазақша сөйлемейсіз сіз? Неге мемлекеттік тілде сөйлемейсіз? Сыйламайсыз ба мемлекеттік тілді? Неге? Сыйламайсыз. Тоқтаңызшы, тоқтаңыздаршы. Сыйламайсыз ба? Нет, давайте зайдем с вами. Сыйламайсыз ба мемлекеттік тілді? Сыйламайсыз ба? Мен түсінбеймін, сыйламайсыз ба? Сіз қай мемлекеттің полициясыз? Біз бәріміз береміз. Ресей Федерациясы ма, Қазақстан Республикасы ма? Неге қазақша сөйлемейсіз сонда? Неге сөйлесең? Сөйлесең ба? Мен сөйлеңіз. Мен мынау актер. Айтыңыз е. Айтыңыз, таныстырыңыз, өзіңіз дұрыстап таныстырыңыз. Қай мекеменің басшысыз? Неге шығып тұрсыз? Айтыңызшы маған. Осының. Не, вы здесь нарушаете. Ойбай. Қазақша сөйлеңіз десем, орысша сөйлейсіз. Неге қазақша сөйлемейсіз? Сіз мемлекеттік тілде. Әдейі істеп тұр ғой. Әдейі емес, білмейді ғой қазақша, білмейді. Сіз білесіз ба мемлекеттік тілді? Вы специально пришли ругаться со мной. Сіз мемлекеттік тілді білесіз ба? Я вам вышел объяснить. Қараңыз, мына мемлекеттік тілді бір ауыз сөз қазақша. Әдейі істеп тұр, әдейі істеп тұр. Мынау масқара ғой. Бір ауыз сөз қазақша білмейді. Қазақстанда тұр. Сыйламайды оған мемлекеттік тілді. Сыйламайды, мемлекеттік тілді сыйламайды. Мен сізбен ұрысып тұрған жоқпын. Я вам объясняю. Вы хотите переговорить? Жап, жап, есть жап. Мемлекеттік тілде айтыңызшы маған. Вы меня что, хотите что сделать? Е, қазақша сөйлесе. Жауап беріңіз. Тек сізге қамы жоқ. Ойбай, Буран, әке шақыр. Шақыр Буранды. Шақыр Буранды. Е, почему? Сахар Буранды бай. Я вам еще раз объясняю. Сіз маған. Я вам объясняю. Я вам объясняю. Он тұр сөйлесіне. Сіз мемлекеттік тілді сыйламайсыз ба? Почему? Я вам объясняю то, что я уважаю. Я правильно. Сөйлеңіз онда. Сотрудник Республики Казахстан. Э, қазақша сөйлесіңіз. Қазақша сөйлеңіз бірінші маған. Сіз бірінші ә дегенде, ә дегенде шыққаннан кейін айтуыңыз керек. Құрметті қауым, мен осындай арнайы мекеменің басшысымын. Аты-жөнім осындай осындай. Не мәселемен келдіңіз дейсіз. Дұрыс па? Мен сосын сізге айтам, не мәселеме келген. Ну вы говорите, я. Э, қазақша сөйлейсің саған. Вы можете говорить на любом языке, я же вам не запрещаю. Неге орысша сөйлейсің маған? Я же вам не запрещаю же говорить. Сіз неге маған? Вы говорите, вы мне. Мен сізді қашып. Сен маған оңбаған ғой. Сізді түсінбейтін шығармын. Ну, я вас понимаю. Оңбаған ғой. Тоже Буран әкеледі. Э, Буран шақыр бар, Буран. Сіз маған тоқтаңыздаршы енді. Енді сіз маған сөйлеңізші қазақша. Давайте с вами зайдем вот сюда. Вот это смущается. Это зачем снимать? Не меня смущается. Ну зачем это снимать? Я с вами вышел по-человечески переговорить. Смущайте меня. Снимать, правильно? Чех, не он смущает. Я вам говорю, зайдите сюда, вместе с вами переговорить. Ну вы же хотите переговорить со мной? Мен сөйлесіп, мен сөйлесіп. Вот говорите, я вас слушаю. Я без гайдтром. Осы жерде. Ол маған адам екен. Қарабет. Девушка, я с вами не разговариваю уже. Жаба аузында. Я разговариваю с человеком. Хотите, давайте с вами поговорим. Қазақша сөйле маған. Қазақша бір ауыз сөз білмейді. Қазақша сөйле. Қазақша. Ақын қалай деп айтты? Ақын қалай деп айтты? Оны сөйлеңіз. Сөйлеңіз. Говорите, вы что хотели? Жоқ, вы что хотели деп айтпа маған. Олай айтпа маған. Сіз қандай мәселемен келдіңіз деп сұрадым. Каким вопросом вы пришли, да? Иә, солай қазақшалап айтыңыз. Айта алмайсыз ба? Тіліңіз бұра алмай ма? Мемлекеттік тілге. Каким вопросом вы пришли? Тіліңіз бұра алмай ма? Қазақша принципті түрде сөйлемей тұрсыз ба? Ит қой. Сіз мына погондарды Қазақстан Республикасына. Е, қазақша сөйлесін. Любой адам қазақша сөйлейді Қазақстанда. Базар не надо на меня. Сіз бізді, жоқ, сіз бізді қазір оскорблять етіп тұрсыз. Өйткені кіл қазақ жиналып алып, қазақша сөйлейді. Құлдың тілін сөйлеп тұрсың, құлсың сен. Жаңағы что пришел деп тұрсыз? Я не говорю. Сіз сөйтіп айтпайсыз. Сіз тіпті бір ауыз қазақша сөйлеуге құқыңыз жоқ. Пока запустите его, пусть зайдет. Сондықтан былай. Мәселе былай. Оңбаған, мынандай бір сөз көрдің ба? Оңбаған.
жатырма жаткан жакта. Да, да, да. Э, каш аударсаң, аударсың. Сен түсөсүң го. Аударган каш. Мына бала аударсың. Сен аударган. Вагонду шешип, мына казак балага да казакча сүйлөйм мен. Сол сүйлөсүн. Азыр мен айтайын. Респект токтосуна да деген адам жатырма жаткан жакта. Яма жок па? Э, казакча сүйлөсү э. Яма жок па? Оңбаган го. Я деп айтсаң ишинде. Я вам подтверждаю. Сиз сүйлөмөйсүз ба казакча? Я вам подтверждаю. Жок, сиз принципте де сүйлөмөйсүз ба? Я деп айтсаң, яма жок па? Я. Ага, я. Енді сол респект тоқтасын сол жерде жатыр. Ол 6-шы шілде күні митингтің кезінде соққыға жығылды. Я, ұрды соқты. Я. Нет, нет, его никто не бил. Сіз я дедіңіз ғой жаңа. Нет, я не говорю, что бил. Соққыға жығылды. Я вам говорю то, что данный человек здесь содержится. Соққыға жығылды, ұрылды, соғылды. Біз оны 2 күн бойы таба алған жоқпыз. Алматы қаласы полиция департаментіне бардық. Ол жерде жаңағы бізге кеше ғана хабарын берді. Ол мына Еңбекші Қазақ ауданы Есікте деді. Жаңа Есікке бара жатсақ, ол әкесіне хабарласыпты, осы жерде жатырмын депті. Енді қазір осы жерде туған әкесі келді. Респект тоқтасын. Көру керек баласын. Туған әкесі келді. Біздің талабымыз қазір әкесі Респект тоқтасынды көрсін, сөйлесін, көрсін. Мен саған көру керек. Біз азық-түлік әкелдік, сол азық-түлікті беруіміз керек. Не, мы его давайте передачку возьмём, просто смотрите, если вы хотите убедиться, то что с ним всё нормально. Вы можете защитника, адвоката предоставить. Жоқ, жоқ, жоқ. Әкесі тұр, бауыры, бауыры, кіріп көр, көрген. Смотрите, данное учреждение сюда нету доступа для гражданских. Біз кеше Қарасай ауданына бардық. Дәл осында Қарасай ауданына бардық. Қаскелең қаласында Дәурен Достияровты бізде видео байланыс арқылы қосып кетті. Сөйлесті міне ағасы. Я могу тоже вам предоставить. Қосыңыз онда. Я қосыңыз. Аға әкесі ғой. Кірсін, сөйлесін, видео байланыс арқылы. Да, по видео могу сделать. Давай қос. А телефон какой? На какой телефон позвонить? Енді біз онда телефон жоқ қой? Қайсыған звонды? Біз маған звондасын 700 деп. У отца номер же есть же свой же, правильно? Ол түсінбейді қазақша. Ол қазақша түсінбейді. Кімнің нөмірін айтасыз? Өзіңіздің нөміріңізді. Мен қаса біледі, әдейі сөйлемей тұрсың деді, а? Менің өз нөмірім? Иә, өз нөміріңізді айтасыз. Қазір звондайсыз. Орыстың құлы ғой бұл. 323. Осындай қағаз алулар отырады, ертең қатып көрек осылардың. 91. Осы нөмірге қай уақытта звондайсыз? Қазір звондайсыз. Видео звонокпен звондайсыз. Видео звонокпен звондайсыз. Азық-түлігін әкелдік, азық-түлігін қабылдап аласыздар. Азық-түлігін әкелдік. Да, да. Вот сол. Звондаңыздар онда қайда? Вы не можете препятствовать. Я вам слово дал. Сейчас кто передачку, пусть возьмите передачку. Все. Все, а если вы давайте так. Сейчас без бренча сулисик, она не сулисик. Передача мы с Хабсером, сосун тарай. Сосун тарай. Откина, без бренча буду там 90 человек. Где их кормить, да? Именно накормить. Конечно, отойдите. Зачем вы мешаете? Мына осы Лобачевский ауылындағы ивестің басшысы міне болашақ қарабет өзі қарабет қой жерде басқа адамдар да отыр ғой тамағын жесін енді адамдар Я же вам объясняю, я уже представился. Жасыңыз нешеде? 40-та. 40 жасқа дейін сіз қазақша бір ауыз сөз білесіз. Біледі ғой, әдейі сөйлемей тұр ғой. Құрметтемейді. Оңбаған ғой. Мне это не важно. Как вас зовут? Меня Мурат зовут. Фамилия как ваша? Абиль Машинов. Абиль Машинов. Абиль Машинов. Абиль Машинов. Абиль Машинов қазақша қалай білмейді? Деген сұрақ туындайды. Бүгін Қазақстан көреді енді. Біліп тұр ғой, құл ғой бұл. Құл сақыл санада. Білесіз ба, сіз мемлекеттік сыйламай тұрған. Сіз өзіңізді толық таныстыруыңыз керек негізі мына жерге. Толық. Я же представил. Что, таныстырды? Таныстырды. Бірақ я же не могу каждому представить. Бір ауыз қазақша сөйлемейді. Ладно, бұл. Сіз өзіңізді таныстырасыз каждыйна. Бүкіл Қазақстанға танымал. Міне, Қарабет. Міне, сен Қарабет өз жұлдыз боласың сен енді. Мен қазақша білмей деген сөз. Біледі ғой, әдейі сөйлемей тұр. Құл ғой бұл, құл. Масқара ғой. Қазақстанда тұрып қазақ тілінде сөйлемейді. Не стучать не надо, все вот. Они вот. Біз қазақша түсінбейміз, бізге сөйлемеңіз. Сөйлемейсіз, алдың жақ. Бізге бәрібір. Бізге қазақша айтыңыздар айтатын нәрсе. Қазір бандай айтады. Сөйлейді ғой. Қай уақытта адам ғой бұл? Құл. Тіпті 15 минут беріңіз маған. Қайда? 10 минут, ладно? Әкесі. Қазір бандай сізге. 15 минут бар. Көлемі жоқ. Қайда? Азық түлікпен бірге кірсін мен. Бірінші кіріп тұрсын. Мына сюда нельзя заходить. Қазір кір деп айттың ғой сен жаңа өзің. Сен жаңа өзің айттың ғой. Жоқ, бүйтіп жүр мына жер тар. Тамақ тапсырайық онда. Не тамақ тапсырайық. Ретеңе тамағын жей берсін. Иә. Біз звондасын онымен. Иә, сөйлес. Тамақтың барға бармағанын тексереміз сіз. Аман ба? Ұрып, соғып, өлтіріп тастамадыңдар ма? Көру керек, көзіміз жеткеріміз керек соған. Иә. Білесіз ба? Алаңда оны шәбірлеп ұрды. Мелеке болып қалдың ба? Сен кісі өшіп қойдың ба? Кеудеңе намыс түсіп қойдың ба? Кеткенде не істегендері білесің? Кеудеңе намыс түсіп қойдың ба жаңа? Сүмірейіп қалдың ба?
Міне, осындай Назарбаевтың иттері міне. Міне, біз бүгін тағы да халықты менсінбейді. Мемлекеттік қызметте жұмыс істеп жүрген қызметкерлер, ол жаңағы қаскелендегі Данияр Ақайып. Данияр Ақайып. Ивестің басшысы, дәл осы сияқты. Ивестің басшысы. Осы әріптесі ғой. Оның айтқан сөзі, біз бұны олар мәңгілік қарабет, мәңгілік ұлттың жауы болып өте береді. Ол айтты, мен 2 жылдан кейін пенсияға шығам, 2 жылдан кейін мен погонымды лақтырам да қашам Қазақстаннан дейді. Онбаған. Болашақ жоқ деп айтты. Өзі қазақ айтып тұрған сөзі анау онбаған ол. Мына бүкіл ішкі істер МВД-сінің осыған құлақ ассын. Сендерде рухы жоқ, жүрегінде иманы жоқ. Шайтандар жұмыс істеп жатыр сендерде. Осылай бізге көзімізді бақ етіп қойды. Бұл елдің болашағы жоқ, қашамыз деген. Ол бір дәлел деді. Екінші дәлел деген, мына жердегі яздес начальник дейді. Бұл не тауық қорама? Бұл мемлекеттік мекеме. Мемлекеттік мекеменің аты жөнді дұрыс таныстырған жоқ. Бұл өзімен өзі тұрып яздес қажайын деп. Әдейбінің сөйлемей тұр ғой. Біліп тұр, сөйлемей тұр. Ол білмейді ол, білмейді. Ол толық түбегейлі білмейді ол сөзін. Сауатсыз, надан адам. Ол біздің мәжілге келіп тұрып, жаңағы келіп тұрып, қазақтың азаматтарына қазақша жауап бере алмаған, одан ешқандай үміт қайыр күтуге болмайды. Мен сөзім бітті осы. Қабылдаң, ей, ашыңдар ау! Е, бұлар жай сөйлеген түсінбейді. Біз көрдік қой, қаскелеңге барған кезде Данияр Ақайып деген қалай сөйлесті, одан кейін айғайлаған кезде қалай сөйлесті. 200 иттер бұлар. Киімнен басқасы, киім қалды ма? Әрине, ондай өңкі көрсауаттарды Назарбаев жан жағына жинап алған, пока мен бар кезде өңкі көрсауаттар менің айтқанымнан шықпай жүре беріңіздер деп. Мемлекеттің, халықтың жағдайын не қылатығын ойлайтығын адамдар жинамаған, себебі тек өзінің жеке тұрмысын жағдайын. Е, халық беріп отыр. Иә. Жеке жағдайын тулап алу үшін келген адам бұл. Назарбаев дегеннің өзін мына Қазақстаннан қуып шығару керек, өзіне лақтыру керек. Қашан? Мен ойнатып тұрған қашан ол? Оңбағандар. Көрдіңіздер мінекей, қазір айтқан сөзі қазір ұмытылған. Бәрі бірдей, бәрі бір етті жаралған алардың бәрі бар ғой. Не деген оңбағандық түсінбеймін мен қашан бір сағат болып тұрғанымыз бар. Қабылдап ал қазір. Қабылдап ал. Сіз келіп қабылдап алыңыз. Е, мәңгүрт берген. Ұстама мен қолымды. Мен Жанболат пен әкесі көрді екі адам көресің. Екеу, әкесі Жанболат көресің. Е, әкесі екеу көрді қанда. Заттарды ал. Екеу көрге болады. Қандай закон сендерде, закон жоқ сендерде. Заттарды ал. Мен екі адам көреді, екі адам. Екі адам көреді. Екі адам көреді. Зачем вы ругаетесь? Эй, кремеди. Самодамы на тамакта. Самодамы на вайтон басты, где у вас? Жаңа, жай сөзі тыңдамадыңдар өз деміз. Міндет тұрды айғайла көресіңдер. Жамбол, кірсін, көрсін. Ена, үлкен күшке айтылсын деп айтып бар. Бұларға сені көрмейді, кіру керек тағы бір адам. Бір адам кіру керек. Давай, не. Давай, бір адам кіру керек. Кіруге болады. Оны әкесі кірмейді, әкесі кірмейді. Ағасы ғой. Ағасы ғой. Ағасы Бостандық! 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 Бостандық!
Міне қарабеттер. Бұны кіргізсе не болады ағасы? Жоқ, қабасы кірді ғой. Бастандым! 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 Өшіріңіз деді мен сізге, сен бауырым. Ес, өшірсей деп айттым. Айғайлама сен маған не? Айғайлама маған. Айғайлама деймін саған. Өзің құрамасың ба? Жоқ кетті ғой. Сен маған тисатты ғой сен маған. Ұрыспай дұрыстап сөйлеп. Жоқ, сіз лауазым қандай қызмет қызмет қалдыңыз ба? Кетсе сен бар. Мәңгүрт. Сіз жеке телефоныңыз бар. Даңды да білмейсіз, көрсеңіз көрсеңіз көрсеңіз. Міне Назарбаевтың полициялары көріп отырсыздар ғой. Су шығармасаң бұлар кіргізбейді. Ырысбек Тоқтасынды көрсетпейді. Қазақша сөйле. Мұрат, сен қазақша білесің ғой? Қазақ па бұл? Сұрашы қазақ па деп. Ендеше мен кіріп шығайын. Ағасы ғой. Көріп көрмеймін. Неге деген сұрақ? Қалай неге деген? Жоқ, неге деген сұрақ? Неге болмайды? Жоқ, не үшін болмайды? Қазақша білмейтін адам қазақша да ойлап білмейді, ақылы жоқ деген сіз. Қалай сен бауырын көрмеген адамға? Дикую, я сама знаю, өзім білемін. Өзім білемін, естің ба? Түн деме маған. Қалай бармайды өзінің бауырын көруге? Бір адам көрдіне, екі адам көрдіне. Иә, бауыр ғой. Кесі мынау ағасы тұрған. Бауыры көру керек жалай. Бауыры көрмеге түссе. Смотрите, он не увидит его все равно. Здесь нету. Нормального человека здесь нет. Вот здесь его нет. Он находится там, в основном здании, правильно? Джок. Для чего сюда надо зайти? Звандамай мы им. Звандаганда. Фурмай мы хасында. Я все. Я хотел, чтобы он позвонил. Теперь пусть адвокат заходит. Туган Баур адвокат. Сын Туган Баур. Сын Баур жасын. Он баган зазен. Все, теперь адвокат пусть зайдет. Я предоставлю встречу. Сейчас никто звонит. Сейчас мы передачу возьмем и все. Неге. Я вам хотел на встречу пойти, сейчас не пойду. Иди, да, алкадем нема. Я попробую. Я все делаю по закону. Все по закону. Все по закону. Только адвокат может дойти и переговорить. Акес сөйлесет, Акес сөйлесе ма? Бірақ живой сөйлесет. Акес сөйлеседі ғой. Мен өзім кіріп сөйлестірем. Анау немене сатылдап тұр онда? Кірмейді дейсің ғой. Жоқ, мен үлкен бастықпен келістім. Үлкен бастық звондадым. Жақсы. Акесі деп тұр. Акесі тікелей сөйлеседі. Да, тікелей. Бес сотовый, соты телефонсыз. Барысты баласымен жүзбен сөйлесті. Балам жақсы ма? Жақсы болды. Болды ғой, одан сөйлесе керек. Бала шешетін нәрсе ғой. Бәрі просто нәрсе де. Мынау мен бір фото айқамыңда жоқ, мен бір сұрақ қояйын. Екі звонда отыр да мына. Халивай ол отыр. Сіздің не? Сіздің не? Туған бауырыңыз ертең түрмеге түссе, бауырыңыз демесең ба сен? А? Әкесі өзі былай сөйлесе. Аты жөніңізді айтып берсеңіз. Мен атым. Ең бас сөйлессе болды, жағдай білсе болды бізге. Мұсанов мен атым. Мұсанов Дархан. Мұсанов Дархан. Мұсанов Дархан. Мұсанов Дархан. Булат Олташ, Булат Пасан, кіргізбей, көрмейді, басында қалай сөйлесіпті қазір. Бана еш жапқан осы емес бұна? Ол маған бана өсте алған осы ба, по-моему? Кімнің еш жапқан бана? Мұрат деп тұр ғой, қазақша сөйлемейді. Қазақ емес ол. Қазақ емес, орысшаны да жақсы қатып тұрған деп, чоқ деп, чоқ деп.
Алиса турган принципиально. Жок, ултым казак бары деп. Неге казакча сөйлемейсиз? Мен түшүнбөйм. Мына турганы. Мына турган кайдан кирген? Сасында турган. Казак кесе көрсүн анда. Акеси көрсүн, акесин күтүйк анда. Управление полиции Жексуского района. А, сонун бастыгы мы? Ким кайсы? Мынау Мусанов Дархан деген. Алананы бүгүлдан карасам, бүгүлдан чыкпайт турган. Ол чыкпайт, мүмкүн эч ким эмес чыгат. Я угуд олашка бермейди. Мурат Абыл Машинов да, вот. Мурат Абыл Машинов пана кисинин аты. Калай танымайсыз? Я булар жаңа деп тур, булар катышчу булар. Жок, бир территориядан келген адамдан бул спец приёмниктин руководствосун таанып, начальник РУВД экен. А, жаңа онда таанымайсыз го? Начальник РУВД баана киши болду, полковник киши. Онда күтүйүк. Айтты осындай кылып биз өз талаптарыбызды айттык, сонун менен акеси кирип кетти. Жана Дархан бей да сол айтты, акеси менен жүзбө жүз сүйлөштүрөбүз деди. Биз сону күтүп турмуз, азыр ал жагдайын көрөдү. Таяк жеди ме, мына сумурайлардан корлук көрдү ме, баарлыгын аныктап чыгады. Ардакт агайын көрдүңүздөр, биз багана акырын келип бийбит түрдө медиет түрдө деп сураган кезде улар сондай бир нойс аракетпен жооп берген. Соган байланыштуу биз айгай суу чыгардык. Энди Назарбаев менен тек гана айгай суу менен шулатып, абройун айрандай төгүп гана жеңебиз, башка эч нерсе эмес. Энди акесинин тууган баласынын көрүүгө жагдайы негизи бар, өйткени ал жайдан бир урулук жасаган жок. Аны алаңда уруп соп алып кеткендиктен баласынын ден саалыгын көз жеткизүү керек. Сол үчүн биз гана киргизди талап эттик жана ага кол жеткиздик. Маселе осу гана, башка эч нерсе эмес. Бирок осунун өзүн булар үлкен суу менен барып орундап жатат. Бирок биз сонун дейін тұратын ек, егер қазір кіргізбесе түнге дейін тұратын ек, осы жатылатын ек біз осы жерде. Сондықтан біз демократиялық партия өзінің белсенділерін сонда дейін қорғайды. Рысбек Тоқтасын елім деп жерім деп жүрген азамат. Сондықтан 10 күн ба, біз 10 күн бойы осы жерге азық түлік алып келеміз. Оны жалғызсыратпаймыз. Біз әрбір азаматты, ел үшін күресіп жүрген әрбір азаматты бағалаймыз. Сондықтан міне қазір әкесі кіріп кетті, шыққаннан кейін не айтатынын көреміз. Аға, енді сұмдық жаңағына ол жердегі ЭВС-тің басшысының әрекеті деген шыға салып көшеде жүрген адам сияқты. Че хотели деп мен. Еще құлдың тілінде, орыс тілінде сөйлеп жатыр. Иә, масқаралау керек оны ше. Кәдімгідей әлеуметтік желінің гүлі қылу керек оны. Ондай қара беттерді. Ол мемлекеттің сатқындары бұлар. Әдейі мемлекеттік тілде принцип түрде сөйлемей тұр ол. Кетті ғой жаңағы тап, мен онда қазір көрсетпеймін, онда сендердің біреуіңізді де кіргізбеймін, әкесін де кіргізбеймін, тек тамақтарыңызды аламыз деп принциппенен меніңменен ерегесіп тұрды ана жерде. Ол принципқа кетіп тұрған өз жеке миындағы ақылсыз миын істетіп тұрған адам ол мемлекеттің халықтың жағдайын ойлап тұрған адам емес, өз қызметін адал атқарып жүрген адам емес. Нағыз көр сауат мемлекеттік қазақ тілімізді сыйламай тұрған не айуан бұлар. Айуан деген бұларға марапат. Бұл айуаннан да жаман көр сауат иттер бұлар. Міне бәрімен бір бейбіт түрде сөйлескім келеді, бәрін бір жау көрмейміз ғой, бірақ өздері осыны жеткізеді. Яғни кіргізбеймін дейді, кеудесін көтеріп сөйлейді, кеудесінен нам түсіп кеткен бәрінің. Одан кейін айғайлауға тура келеді. Оның ең соңында сүмірейіп ит болып қайтадан кетеді олар. Басында бастаған кезде бір керемет бір нәрсені тіреп тұрғандай сөйлейді. Әйтпесе бұлармен артық бір жеден жай бір қылысқығың келіп олардың бір оларға бір балаға сөз айтып ешқандай ештеңе жасағым жатқан жоқпыз. Бірақ өздері осындай наразылыққа, адамның ашу ызасын тудыруға өздері осындай жағдайға жеткізеді енді. Иә, айттым. Әкесін қазір күтеміз. Анау жаңағы айтып қойды өзінше. Қазір мен буран шақырғанда бәрін салып жіберемін деп қойды жаңағы Әбіл Мәжінов Мұрат деген. Біз осы бураннан қорқатын болсақ осы жолы сөйлемейтін еді ғой біз. Буран болып та басқасы келсін. Кеше сол бұрлар ғой сол. Біз теуіп ұрып жүрген. Біз таяқтан қорқатын болсақ, рухымыз әлсіз болса біз осы жолға түспейтін едік. Біз бәрі жағдайға тыңдаңыз. Өліп қалуға дайынбыз біз. Біздің Дулаттан, Дулаттың ұлынан, басқа да саяси белсенділерден ешқандай біздің жанымыз тәтті емес, жанымыз қымбат емес. Өліп қалу деген ол жол көлік апатынан өліп қалуы мүмкін, үйде ваннаға тұншықтап өліп қалуы мүмкін ажал келсе.
Сондықтан біз өлімнен қорықпаймыз. Адамның өлімі ол тек Алланың берген уақытын өмір сүреді. Біз күресіміз соңына дейін күресеміз. Митинг өткізе бастаймыз. Не кіргізіп отырсыңдар? Мына халыққа деген малардың ем тұрайлығы. Тек біз айғайлаған ғана кіргізді. Сіздер соны кіргізбей тұрған бандан бересіз. Бізден бұрын келдіңіз ғой. Бір сағаттай болды уже. Міне, осылай бастатына Мұрат Әбілмәжінов деген ивестің басшысы, енді Назарбаевтың полициясы деп айта берейік. Міне. Не деген болмағандық енді. Азаматтар келіп азық-түлікті бергісі келеді, бірақ бере алмайды. Міндетті түрде айғайлау керек. Жоқ, енді не деген сұмдық бұл? Е, құлақ, е, салпан құлақ. Ит. Иттің баласы. Оңбаған немен. Міне, салпан құлақ. Көріп алыңыздар. Ақшаға арзатқан. Биліктің сүйегін кеміргендер. Саған қызық емес. Міне, азаматтарды. Осы азаматтарды кіргізбей тұр енді. Шулату керек бұл жерді. Кіргіз, қазір айтамыз біз кіргіз деп. Не деген сұмдық мынау? Ярыспек тоқтасының оның да кіргізбеді, әкесін ғана кіргізді. Қаттырақ ұрсайшы мынаны. Ода сәрген қайда сен? Ода сәрген қайда сен? Өзің бұда жеке көрген қайда көрсет көзіңді? Көрсет сен немеге бізге түсіресің сен? Сен ондай құқың жоқ. Сұр, сұр, сұр. Сүрелер? Оңбаған қара бет. Кеші бейдің. Қорғап, қорғап жүрет әне. Кеше митинг кезінде жүрген бол, митингтің кезінде. Тоқтайы! Полиция тиіспейі! Шуатпай ақ қояйын дейсің, бәрін бейбіт түрде шешкін келеді, бірақ адамның міне зығырдан қайнататын. Тоқта, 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 тоқтатынан. Кімсің сен, не апты жүрсің жаңа бізді? Бізге әрбір адамдар неге шықшық кеп түсіргісің? Удостоверениен көрсетсін. Көрсетсін. Пожалуйста, мен айттым ғой, мен блогермін деп. Қандай блогер? Қандай блогерсің? Жоқ, не үшін? Қайда парақшаң бар сенің? Қай блог? Не үшін көрсетсін? Ей, блогер деген айтады ғой өзін. Қай блог айтсайшы енді? Жоқ, не блогтан деп. Жоқ, сіз айтыңызшы, мен не үшін ауды түсіресің? Мен өзім үшін түсіріп алдым. Қай өзің үшін түсіресің? Сен мұқият түсіріп жүрсің ғой бәрін. Болмайды, болмайды. Жеке адамдарды түсіруге болмайды. Мен сені түсірсем болады. Жоқ, бізді келіп шұқшиып әрқайсысы түсіріп отыр. Бұлар митингте жүреді осылай. Аты жөніңді айтшы. Жоқ, аты жөніңді айтшы. Кім ана? Ха, қорап тұрсың ғой. Ха, қорап тұрсың. Сен айтшы. Неге қорап тұрсың? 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 Қойшы, көмек керек па? Қойшы. Маған көмек керек па? Сен қорғап тұрсың. Сен қорғап тұрсың. Осылар жеке адамдар түсіріп алады да ертең соң үйлеріне барып жүреді осындайлар оңбағандар міне. Біздің әйел кісілеріміздің әрқайсысын түсіріп сөздерін тыңдап жүр анау. Құлақ, салпан құлақ. Осылай сотта каждый не түсіреді. Еркектің бәрін өсек шылғы жүрген. Назарбаев. Өсек пен алмайды. Құрып барайтқанын білмейді. Не деген сұмдық. Бәрін бейбіт шешкім келеді. Бірақ әдейі араны тосыларды жібереді, титушкаларды жібереді осындай.
әлі Арыспегіғаны күт. Сот Арыспегіға сол әкесі кіргені біраз болды, е? Созып кетті. Бір 15 минут қалды ма? Сот ұзақ, е? Ел әр жағында алыс қой деймін, по-моему, ивес. Ғимарат, өйткені ұзақ болып кетті ғой, сот. Иә, иә. Жуас тансаң осын. Сен қабылдамай тұрмасаң әлсің да? А. Не деген ондықты? Е, сонда әбет міндетті түрде де суда тұрып, суда суда тұрып, па немене? Е, қабылдай салмаймын ба? Орман, тез. Неге тұр шашылмайсың? Қабылдамай тұрған? Қабылдамаймын, бірге дейін. Екі қабылдайсың. Иә, сен бізге енді тұрдың ғой сен. Қалай ем, не деген бассыздығы? Айтамыз біз қазір. Қазір Арыспек тоқтасына әкесі кіріп кеткен, соны күтудеміз. Енді денсаулығының барлығын дұрыс екенін көрсеткісек болды. Вот так вот будем находить каждого из этих титушек. Или кто там, на КНВ работаешь, или где ты там работаешь? Скорее всего, титушка, судя по тому, что... Я выкину, да, электронно. Мы на біздің белсендіміз қазір арыз жазып жатыр. Өткені бір күдікті кісі. Удостоверениесін көрсетсін. Біздің бір апайымызда бұл кісіге бір-екі рет көрген сияқтын. Мен ұрлауға, ұруға келіп жүрген адам сияқты деп айтты мені. Бізді көреміз оның да. Жоқ, неге көре алмаймыз біз? Жоқ, жоқ. Полиция қызметкерінің өзінің міндеттерін атқаруға жұмысына кедергі келтірмейді. Бізге күдікті болған адамның аты жөні Сіздің атшаныңыз кім? Таныстырыңызшы өзіңізді. Сізде ертең пенсия шыққаннан Қазақстаннан қашып кетпейсіз ба? Бізге солай сотрудниктер айтты ғой. Міне сіз сияқты форма киіп жүрген ЕВС-тің бастығы айтты. Мен ертең 2 жыл пенсиядан кейін Данияр Ахаев деген мен бұл елден қашамын дейді. Берекесіз. Правоңыз, мен удостоверениемді сүруге жоқ. Удостоверение емес, служебный удостоверение. Жоқ, сіз көрсетсеңіз. Майор полиции Сейтхазин Жанғазы Талғатұлы. Қараңыз, мерзімін. Жоқ, дұрыс, жарамды. Аты жөнін білмейтін адамға қалай арыз жаздырады, аты жөнін айтсын да. Сол адам. Жоқ, аты жөнін неге айтпайды? Сіз неге сұрамайсыз анаға? Паспорт, документ жазуым керек. Сіз жеке тұлғаны көшіріп. Сіз қазір жазасыз. Неге жазады? Неге жазады? Неге? Ұялы телефонына бізді түсіріп, күдік туғызды. Күдік туғызып тұр ғой, бұл кісі айтты ғой, маған бұл күдік туғызып тұр. Арызды ерікті түрде жазыңыз, қалай деп айтасыз, иә, ерікті түрде. Мына кісіні қолап етпейсің де, қараңыздар. Айгерім, айтшы өзің, айтшы. Ерікті түрде жазыңыз. Осындай жас балаларды, осындай жас балалар міне, осындай титушка қылып. Арын, қазір жас кезден бастап арын толып жатыр да бұл жастарда. Жоқ, енді ертексіңдер кімнің атынан арыз жазды деген кезде кімді айтасыздар? Ардақ тағайын, қазір біз әкесін күтіп отырмыз. Мына жердегі азаматқа, белгісіз өзін таныстырмаған азаматқа біз арыз жазып отырмыз. Енді біз байқағанымыз, Назарбаевтың полициясы ұрысқақ. О, Бостандық ауданына барсақ та, Қарасайға барсақ та, біздің әйел кісілермен кәдімгідей салғыласып ұрысады ғой. Өздерінің қарындар қабақтай, беттері табақтай. Қандай атысыздың қалай өтетінін білмеймін, бірақ әйелдермен, біздің әйел кісілермен өте қатты ұрысады. Кәдімгідей
тілдер ұзын. Қаз әкес шық. Айтыңыз енді. Айта беріңіз. Не дейді өзі? Ұрған ба, соққан ба, қалай болды? Жоқ, бұлар да ұрмаған. Бұлар, а, ана жақта ұрған ба, собор кезде ұрған. Мұның ішінде ұрмайды. Ұрған жоқ. Айтыңызшы, не дейді, қалаймын? Енді көрдіңіз, жеке кездестіңіз ба? Жеке? Денесінде, денесінде жаралар көрдіңіз ба? Денесінде жара бар енді. Иә, ана қуады ғой ана жерде. Иә, иә. Шалбар жыртылған. Ана кісі болды ғой. Аха. Сома. Денесінде басқа жарақат жоқ па, да? Басқа мына жерімде бір сирек жарымда бар екен. Сондай жарымдар. Ана собырлар ұрмаған ба? Собырлар ұстаған кезде? Жоқ, одан кейін ұрған жоқ дейді. Ұрған жоқ. Сол жерде ұрған ғой просто. Мәселе біздің көзімізше одан кейін ұрмаған. Қазір қалай? Денсаулығы? Қазір жақсы екен енді. Қазір сестраны, медсестраны шақырып, анадар таңдырып, жөндетем дейді. Содан сіздерден адвокат келсін дейді. Адвокат таптық. Талап етіп. Адвокат келеді, апелляция жазады, ертең тапсырады ол. Сол адвокат келіп, апелляция жазады. Ерлан деген жігіт келеді. Ертең келді ме? Ол бүгін де келуі мүмкін, ол несін бәрін жазып қойды апелляциясын. Шағымын, шағымын жазып қойды ғой. Е, ол енді сол талабымыз. Енді бұл қандай қылмыс бар ішінде? Жоқ қылмыс. Жоқ қылмыс. Жазсыз отыр ғой. Оның бүгінгі қалдырмай. Сіздер енді көмектесіп шығарыңыздар. Аға енді қолдан келген бәрін жасап бердіңіз. Бұлар енді бұл кісілердің қолында ештеңе жоқ қой енді. Біздің қолымызда. Бұл жерде қалай ғой аға? Әкімшісі соты өзінің қазіргі денсаулығы қалай? Дұрыс па? Қазіргі денсаулығы. Қазіргі дұрыс деді енді көрдік. Жақсы. Көңіл күйі қалай? Көңіл күйі болады. Енді ана ішінде бірнеше адам екен, неше адам отыр? Неше адам? Жоқ, оны мен көрген жоқ, өзі айтып тұр, бірнеше адам отыр, арақ ішкен, темекі шегеді. Иә, бәрі сондай түскен. Жоқ, ол темекі шекпейтін камера болу керек қой, бөлек отыр. Иә, бөлек болу керек қой, неге бөлек отыр? Темекі шегетіндер алар бірге отырып та, 5-6 адам отыр ғой бірге. Жоқ, енді темекі шекпейтін камера болу керек қой. Жоқ, енді ремонт болып отыр ғой ішінде. Аха. 4-5 камерада. Жоқ, енді бір дұрыстау камера отырып отыр ғой. Сол қазір аға көрді ғой, басымы таңстырды, екеуі бірге отыр, екеуі қара әңгімелесіп отыр. Айтты ғой, қазір өзім нетем деді ғой бастық бәрін. Түсіндіріп айтып кетті, аға көрді ғой бәрін. Баласы мен қазіргі жағдай болады енді. Король отыр ма? Түрме ғой, қайда король түрме? Король деп қойма, баласы айтып кетті. Как король деп қойма? Сіз әңгіме жібересіз бе? Сіз айтады екенсіз, король деп қойма. Сіз көрген жоқ мен енді. Иә, көрсетпейді ғой. Мен бергі немене отырып. Басын кабинетіне кіріп отырмын. В общем, қазір ешкім тиісіп жатқан жоқ, ұрып жатқан жоқ, соғып жатқан жоқ, қинап жатқан жоқ. Түскен жоқ деді. А тамағын алды ма? Тамағын алды. Тамақтарын апарды. Біраз қалды. Жазып бердіңіз ба? Неге қалады мына жерде? Ол артық деді мен.